Қала әкімдігі жанындағы кәмелетке толмағандар істері жөніндегі комиссияның кеңейтілген көшпелі отырысы өткізілді. Басты мақсат суға шомылу кезіндегі жазатайым оқиғалардың алдын алу. Комиссия бірқатар жабдықталған жағажайларды аралады. Алайда демалыс орындарының барлығы бірдей қажетті талаптарға сай келмейді. Биыл өңірде шомылу маусымы әдеттегі мерзімінен ерте басталды. Өткен мамыр айынан ақ күн әжептәуір ысыды, жұрттың көбі жағажайды жағалады. Алайда тілсіз жаудың құрбандарының да саны күрт көбейді. Оқушылар аяқталысымен баланың денсаулығы мен өмірі үшін жауапкершілік толығымен ата-анаға жүктеледі. Комиссия мүшелері ажалы судан келгендер арасында тағы да сол қараусыз қалған қауқарсыз балғындардың азаймай тұрғанын алаңдайды. Суға түсу маусымынан басталғалы бері 7 адам суға кеткен болатын, оның ішінде 2-і жасөспірім. Қала тұрғындарына, қонақтарына, ата-аналарға айтарымыз, тыйым салынған жерлерге шомылмаңыздар, балаларыңызды қараусыз қалдырмаңыздар. Қазіргі таңда 440-364 статьялар бойынша бірнеше айыппұл салынған болатын. Су қоймаларындағы өлім себептері де сол күйінде. Балалар ата-ана қарауынсыз қалады, ал ересектер болса ішімдікке сылқия тойып алады. Комиссия мүшелері бұған су қоймаларына жасалған рейд кезінде көз жеткізді. Қазіргі таңда енді суға кету қаупі өте жоғары көрсеткішті көрсетіп тұр. Соған байланысты ата-аналарға, балаларға түсінік жұмыстарын жүргіздік. Енді өзім педагог ретінде осы бала өмірінің қауіпсіздігі, үлкендердің қауіпсіздігі аса біздің назарымызда. Осыған дейін де жаз басталмастан бұрын ескерту жұмыстарын, алдын алу жұмыстарын жүргізген едік. Әлі де жұмыстар жүргізілетін болады. Енді бүгінгі рейдте су жағалауында тыйым салынған жерлерде ата-аналар қараусыз жүрген балалар өте көп болды. Бүгінде қауіпті жағажайлардың бірі машина жасаушы кәсіпорынның аумағында орналасқан. Дәл осы жерде адамдардың суға бату фактілері жиі кездеседі. Биыл жергілікті кәсіпкер айналасына баттандырып, жаңа құрылғылар орнатуға ниеттенген еді. Алайда әзір барлығы сол күйінде. Демалыс орнын реттеуге жасалған алғашқы қадамдарды вандализм әрекеттері жоққа шығарады. Ал қалалық саябақ аймағындағы жағажайлардың жағдайы жақсы. Бейнебақылау камералары орнатылған аумақ күзетке алынған. Мұндай жағажайлардың иелерін адамдардың бейқамдығы алаңдатады. С этим каждый день сталкиваемся, причем адамдар бейқам, кейде құтқарушылардың алысқа кетпеңіз, қауіпсіздік ережелерін сақтаңыз деген сөздерінде құлаққа ілмейді. 3-4 жастағы балаларын тастап емін еркін демалады. Алайда ең алдымен атана баласының өмірі үшін тікелей жауапты екенін ұғынуы тиіс. Барлығы 12 жабдықталған жағажайға тексеріс жүргізілді. Алайда олардың тек 5-і ғана жұмыс істеуге рұқсат алды. Қалғандары шомылу маусымына дайын болмады. Орал қаласы әкімдігі жанындағы кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі көшпелі комиссия отырысының нәтижесінде тұрғындармен профилактикалық жұмысты күшейту тапсырылды. Гүлсара Мұрат, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қамзелов, Ақжайық телеарнасы.